Тікелей эфирде жаңалықтар студияда мен Жамбыл Синолла. Монголия жаңадан президент сайлады. Ел басшысы енді Ухна Гиин Хурел Сух. Жаңа президентті мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев құттықтап жедел хат жолдады. Сайлаудағы айқын жеңісіңіз мемлекетіңіздің дамуына қосқан мол үлесіңізбен қажырлы еңбегіңіздің нәтижесі және монғол халқының өзіңізге артқан үлкен сенімі деп білемін. Осы ретте еліңіздің болашағын жарқын мерейін үстем етуге бағытталған бастамаларыңыз бен жоспарларыңыздың әрдайым сәтті жүзеге асатынына кәміл сенемін деген президент өз құттықтауында. Сонымен бірге Қазақстан мен Монголия арасындағы өзара құрмет пен жан-жақты ынтымақтастыққа негізделген дәстүрлі қатынастардың өрісі кеңейгенін ерекше атап өтемін. Халықтарымыздың игілігі үшін екі жақты және көп жақты форматтарындағы әріптестігімізді дамытуда сізбен бірге күш-жігер жұмсауға дайын екенімді нақтылаймын деп жазған. Қасым-Жомарт Тоқаев президент болып сайланған соң халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын ұсынды. Бұқара базынасы билікке бірден жетуін қатаң қадағалаңдар деп тапсырма да берді. Осы екі жылда мемлекет басшысы талай тың бастаманы іске асырды ғой, соған ел не дейді, әріптесім сұрап көрді. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының конституциясы мен заңдарын қатаң сақтауға, азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына кепілдік беруге Қазақстан Республикасы президентінің өзіме жүктілген мәртебелі міндетін адал атқаруға салтанатты түрде ант етемін. Антқа адал, сертке берік болам. Президент бұл сөзді осыдан екі жыл бұрын айтқан еді. Ұлықтау рәсімі ту сыртымдағы табоса сарайда өткен. Содан беріне өзгерді. Рас, Қасым-Жомарт Тоқаев күрделі кезеңде келді. Арыста жарылыс болды, Қордайда қан төгілді, Мақтааралды су басты. Осындайда от ішінде қалып қойған Мақтадай деп бейнелеп сөйлегім келеді, бірақ Бұқара не дейді екен, бізге сол маңызды болып тұр. Көпбалалы ата-аналар, аналарға жағдай жасалып отыр ғой. Негізінде елімізде өзгерістердің көптеп пайдалы болуы сол кісінің арқасы деп ойлаймын. Әкімдердің сайлауы өзі халық сайлағаны бар ғой, өте дұрыс деп ойлаймын мынау әкімдерді сайлағаны. Рахмет біздің президентімізге, бізге кредит не алып берді көп балалы отбасымыз, жаман емес. Тиісті деңгейде жастарға көңіл бөлініп жатыр. Естейтін мемлекет құрамыз дегенде құрақ ұшып қуанғандар көп болды. Қасым-Жомарт Тоқаев жаңа саяси бағыт ұсынды деп, сақа деп жүрген сарапшылар сөз сөйлеген. Бұған дейін елде болмаған дүниелерге куә болдық деп жатты. Бірақ тоқмейіл сөге болмайды. Мемлекет басшысы да мұны жиі айтады. Бұқараның да базынасы бар емес пе? Президентке айтатын уәжіңіз бар ма? Не уәж айтамыз? Халықтың жағдайын көтеріп, айлықты көтерсе қарапайым адамдардың айлығын көтерсе, соны жақсы болар еді. Билікке жастар келсе, олардың көзқарасы, ойы және де құлшынысы жоғары ғой мемлекетімізді дамытуға. Соған көп көңіл бөлінсе. Әйел адамдардың енді несін тіпті төмендетсе. Зейнет жасын, иә. Зарплатамызды көбейтсін, сол айтамын. Басқа не айтамыз, иә. Тұрмыстың тіктелгенін, жағдайдың жақсарғанын қалайды жұрт. Бастысы елде тыныштық болсын деп отыр. Татулық бары да тұрақтылық боларын жақсы білет, ал тұрақты елдің дамудың даңғыл жолына түсетіні тағы бар. 30 жылдық межеге жеттік. Оны да бір белесте бұққандар бар. Бірлігі бекем болған ел алдағы асудан да өтеді. Дастан Сейілханұлы, Ерлан Наурызбаев, Ернар Нысанбай, Хабар 24. 9-шы маусымда президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстанның адам құқықтары саласындағы одан әрі шаралары туралы жарлыққа қол қойды. Осыған байланысты Ақтаулық қоғамдық қор басшысы Александр Муха шетел азаматтарына да назар аударуға жеттігін айтады. Оның айтуынша көбіне Өзбекстан және Тәжікстаннан келетіндер құлдыққа тап болады. Мәселен, былтыр 16, ал жыл басынан бері 8 жағдай тіркелген. Оларды жалақсыз ауыр жұмыстарға, құрылысқа, үй шаруашылығына жұмсаған. Сондықтан Александр Муха бұл бастама осы жағдайды өзгертуге мүмкіндік береді деп үміттенеді. План, который будет разработан. Президент жарлығында адам құқығы жайлы айтылып, осы бағыттағы шаралардың қабылданғанын қуантады. Әр жылдың 25-ші қаңтарында атқарылған іс бойынша есеп тыңдалады. Мен 2004 жылдан бері осы салада қызмет етіп келемін. 17 жылдық тәжірибемде түрлі жағдайды көрдім. Бұл жарлық үміт сыйлады.
Мақтаралдағы төтенше жағдайдан кейін бір жылдан астам уақыт өтті. Сол кезде Өзбекстандағы су қоймасы бұзылып, мыңдаған гектар егін алқабы мен жүздеген үй су астында қалған еді. Бірақ көпшілік жұмыла көмек қолын созып, қысқа мерзімде жағдайды түзеді. Халықтың қазіргі жағдайы қалай, өңірдегі тілшімізден білейік. Қаз-қатар тұрғызылған 400 баспана, барлығы ішкі инфрақұрылыммен толық қамтылған. Заманауи емхана мен балалар ойын алаңдары да бар. Қазір бұл Мақтаралдағы ең таңдаулы шағын ауданның бірі. Су тасқыннан зардап шеккен тұрғындар осында қоныстанды. Ауылдағы үйден енді бұл жерден қала келгенде отырмыз, құда қалса. Үйдің ішінде барлық жағдай жасалған. Интернет бар, душ, газ, су барлығы бар. Үкіметке рахмет, осындай үй салып беріп отыр, жағдай жасап беріп отыр. Осы 70 гектардағы мөлтек ауданның тұрғындары келіп, осы жерде серуендеп, бала-шағаларымен ойнап күліп жүретін жағдай жасалған. Бұл жерде 12-де 5 шақырым жол салынған. Поселкеде жоқ канализация мен қамтылғанда бұл жер. Оржакенттің өзінде канализациялар жоқ. Су тасқынынан ең көп зардап шеккен жаңа тұрмыс, Жеңіс және Достық ауылының халқы жаңа шағын ауданға көшірілді. Ал Өргебас пен Фердауси ауылының тұрғындарына 17 миллион теңге өтемақы төленді. Сөйтіп жергілікті халық та еңбекке тартылып, өз баспаналарын өздері тұрғызды. Ауылда бұған дейін болмаған газ құбыры тартылып, көгілдір отын берілді. Тогда были потеряны, конечно, посевы. Егін алқаптарындағы дақылдар да суға кетті. Дихандардың шығынын өтеп бердік. Сондай-ақ, жоғалған малдың құнын да төлеп, жағдайды қалпына келтірдік. Иелері құжаттарды көрсетіп, дәлелдесе еш қиындықсыз өтемақы алды. Тұрғын үйлерді қалпына келтіруде Өзбекстан Республикасы көп көмек көрсетті. Екі елдің басшылары мен премьер-министрлері келіссөздер жүргізіп, құрылыс материалдарын көрші елден алдырттық. Естеріңізге сала кетейін, Мақтарал ауданын өткен жылы көктемде су басты. 800-ден астам үй мен 7000 гектардан астам егін алқабы су астында қалды. Бүгінде мамандар мұндай төтенше жағдай қайталанбау үшін су қоймасына дренаждар орнатып, каналды бұруға мүмкіндік жасалып жатқанын айтады. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Рауль Ғабитов, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысынан. Қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев Семей және Жаңғызтөбедегі әскерилермен кездесті. Ведомство басшысы механикаландырылған және артиллерия бригадаларының оқу материалдық базасымен танысты. Қоймалар мен сақтау базалары жанындағы тыйым салынған аудандардың шекараларын нақтылау жұмыстарын жеделдетуді тапсырды. Бұдан бөлек оқ-дәрі сақтау қоймаларының диверсияға және өртке қарсы қауіпсіздігін қамтамасыз ету жағдайын тексерді. Нұрлан Ермекбаев сондай-ақ әскери нысандарға жақын орналасқан шаруашылық субъектілерімен жұмыс жүргізуге тиісті жергілікті атқарушы органдармен өзара тығыз іс-қимыл ұйымдастыруды ескертті. Осы менің сарбаздар, өзімнің қызметтестерім осы кездесуден кейін жақсы әсер алып, отан алдындағы борышын өтеуге серпін алдық. Ақштың Техас штатында атыс болып, 13 адам жарақат алды. Рейтер агенттігінің хабарлауынша екеуі ауыр халде жатыр. Оқ жаудырған қаскөй оқиға орнынан ісі өтіп үлгерген полиция іздестіріп жатыр. Әзірге күдіктінің оқтың не үшін атқаны белгісіз. Мадридте әйелдер еркектердің зорлық зомбылығына қарсы наразылық шеруіне шықты. Қыз-келіншектер тегіс қара түсті киім киіп алған. Феминистік қозғалыстың аяқ астынан басталып кетуіне Канар аралдарында жоғалған қыздардың біреуінің өлі денесінің табылуы себеп. Бойжеткендердің үштігілі жоқ болып кетуіне әкесі кінәлі деген күдік қалыптасқан қазір испан қоғамында. Рейтер агенттігінің хабарлауынша соңғы 18 жылда 1100 әйел күйеуінің қолына мерт болған. Ал 2013 жылдан бері анасына зорлық зомбылық көрсету кезінде 39 бала көз жұмған. Бойымды ашуыза кернеп тұр. Сөзбен жеткізу қиын. Бір жағынан шарасызбын. Бірақ бәрін өзгерткім келеді. Коронавирустан көз жұмған америкалықтар саны 600 мыңға жетті. Бұл туралы Джон Хопкинс университетінің мамандары хабарлайды. Қазір Нью-Йорктегі зираттың қоршауында ковидтен қайтыс болғандардың аты жөні жазылған карточка мен суреттері әлеулі тұр. Осылайша індеттен құрбан болғандардың рухына тағзым жасалуда. Мұндай бастаманы еріктілер қолға алды. Рейтер агенттігінің хабарлауынша ақштағы өлім-жітім саны әлемдегі ковидтен көз жұмғандардың 15%-іне жуықтайды. Джонсон & Джонсон компаниясы коронавирусқа қарсы вакцинаның миллиондаған дозасын жоюға тиіс. Ақштың азық түлік өнімдері мен дәрі-дәрмекті санитарлық бақылау басқармасы осындай қаулы қабылдады.
Рейтер агенттігінің хабарлауынша 60 миллионға жуық доза жарамсыз болып қалған. Бұл препарат Балтимордағы зауыт төндірілген. Жалпы дүниежілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша әлемде ковидке қарсы вакцина барлық елге тең дәрежеде жетпей жатыр. Сарапшылар экономикасы нашар елдерде салынған екпелер көлемі әлем тұрғындарының 1%-іне де жетпейді дейді. Мажарстан, Таиланд және Монголия азаматтарының вакцинация анықтамалары Қазақстан Республикасының аумағында жарамды. Яғни шетел азаматтарына елге кіруге рұқсат. Бұл туралы елдің бас мемлекеттік санитар дәрігері Ерлан Қиясовтың жаңа қаулысында жазылған. Айта кетейік, сыртқы істер министрлігі қазір өзге де елдермен келіссөз жүргізіп жатыр. Әзірге осы үш елмен келісім жасалған. Түркістан облысындағы Мақпалсай шатқалынан бір адамның мәйіті табылды. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігінің ресми өкілі Талғат Уәли хабарлайды. Шатқал теңіз деңгейінен 1000 метр биіктікте орналасқан. Таулы рельефтің жартасты беткейлердің көптігінен денені тікұшақпен алып шығуға мүмкіндік болмаған. Құтқарушылар жотаға жаяу шықты, сөйтіп мәйітті әуе кемесіне дейін жаяу көтеріп апарған. Табылған мүрде сараптама жүргізу үшін полиция қызметкерлеріне тапсырылды. Еске сала кетейік, бұған дейін жоғалған үш турист табылып құтқарылған болатын, екі туристтің денелері де табылды. Іздеу жұмыстары ертең де жалғасатын болады. Түркияның Аланья қаласындағы саябаққа Абай Құнанбайұлының есімі беріліп ескерткіші бой көтерді. Ескерткіш авторы Нұрлан Ахметов іс-шараны Қазақстанның Түркиядағы елшілігі Аланья муниципалитеті мен Аланьядағы қазақстандықтар қауымдастығы ұйымдастырған. Отандастарымыз атаулы күнге бір кісідей дайындалыпты. Ұлы ақынның көзімнің қарасы, айттым сәлем қалам қаз, сегіз аяқ әндер орындалды. Абай саябағын Қазақстанның тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай Аланияның халқына тарту етіп отырмыз. Ұлы ойшылдың есім ақындар аллеясында саябаққа берілуі бекер емес. Себебі осы жерде түріктің белгілі 37 ақынның ескерткіші бой көтерген. Абай Құнанбайұлының саябағы екі ел арасындағы ынтымақтастықтың символы деп білемін. Жүзден астам ұлт өкілдері өмір сүретін мекенге түбі түркі жұртының ортақ тұлғасының есімі жарасып ақтыр. Петропавлдық археологтар ежелгі темір дәуірінде өмір сүрген сақтардың тұрмыстық заттарын тауып алды. Тарих ғылымдарының кандидаты Анатолий Плешаков бастаған тарихшылар тобы Далматово ауылы маңындағы Ахири көне қалашығында қазба жұмыстарын жүргізді. Бұл жолы жер астынан қандай жәдігерлер шықты, экспедицияның соңғы күндеріне аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы да барып қайтты. Ну ормандар мен ерке есілдің жағасы. Жардың үстінен қарасаң керемет көрініс. Мүлгіген табиғат айнала тыптыныш. Дәл осы жерде осыдан 2500 жыл бұрын Ахири деген сақтардың көне қаласы болған. Біреуге аяқ астындағы қара жер, бірақ олар үшін тұнған тарих болуы мүмкін. Манаш Қозыбаев атындағы университеттің жас тарихшылары ежелгі темір дәуірін зерттеп жатыр. Бұл сақтардың көне Ахири қалашығы тұрған жер. Қазіргі уақытта да бірдене шығып жатыр. Бұл жылқының қабырғасы деп ойлаймыз. Қаза берсең сыры көп. Дилназ Зайырболды қазба жұмыстарына бірінші рет қатысып жатыр. Бірінші курс студенті бүгін олжалы болды. Ол сақтардың көне қаруын тауып алды. Кешеден бері біз осы шұңқырды қазудамыз, және де бұл жерде сақина табылған, ал бүгін 44 сантиметр тереңдікте садақтың ұшы табылған. Біздің болжамымша осы садақтың ұшын аңшылықта көптеп пайдаланған. Бұл сақ әлемінің ең солтүстік қалашығы болып табылады. Ежелгі адамдар Есіл өзенінің бойындағы жарға жайғасқан. Ахири тұрағын тапқан тарихшылардың бірі Анатолий Плешаков қазір студенттерге осындай экспедициялар ұйымдастырады. Ахири уже сегодня является сакральным местом. Ахири қазір киелі жерге айналды. Менің ойымша қазба жұмыстарын шектеп, ашық аспан астында мұражай ашу керек. Ежелгі сақтардың тұрмыс тіршілігі, шаруашылық салт-дәстүрі мен мәдени әдет-ғұрпы өте қызық. 2023 жылы ашық аспан астында Ахири қалашығының мұражайын ашу жоспарланған. Оған ел қазынасынан 57 миллион теңге сұралып отыр. Солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, хабар 24. Алматы облысында қырықтықшылар жарысы қайта жанданды. Ел жадынан ұмыт бола бастаған сайыста Шопан ата мал өсірушілер қауымдастығы қолға алды. Малшылар күні мерекесіне арналған іс-шараға еліміздің 4 облысынан келген 20-дан аса қырықтықшы қатысты.
40-шылар бәсекесіне келгендердің бірі атыраулық Гинетулла Жумашев. Ол қой ғырқудан 1982 жылы өткен ел чемпионатының женгпазы. Жарысқа қатысушылардың әрқайсысы 15 қойдан ғырқта. Олардың жұмысы жылдамдығы мен сапасына қарай бағаланды. Ең үздік нәтижені Жамбыл облысынан келген Нұрбол Кен көрсетті. Ол орташа есеппен 1,5 минутта бір қойдың жүнін сыпырып тастады. Байқау ротациялық жайылым алаңында ұйымдастырылды. Жиналған көпшілікке мал шаруашылығына қатысты инновациялық технологиялар мен қой бағудың тың тәсілдері көрсетілді. Мұсымыздың бәрлігі Қазақтың мал шаруашылығын жаңа әлемдік деңгейге көтеру. Мына көріп отырған шөптеріңіз бұл Европадан алып келген, Голландиядан алып келген сейілкі мен Европадан осы районированный дейді арнайы шөптің 13 түрлі тұқымы. Осыған біздің малдарымыз қалай жайылып жүр. Біздің мысалы малшымыздың жұмысы не? Біздің малшымыздың жұмысы бүгін елді күту. Оның жұмысы жоқ мал бағу деген. Неге? Біз өткен Европадағы сияқты қоршадық. Мына жерге шөбімізді ектік, әрине суардық. Соны көрсетіп, үйретіп, насихаттаудың бір амалы. Жарыс жеңімпазы құны 1000 евро тұратын қой қырқатын құрылғы мен ақшалай сыйақыға ие болды. Жүлдегерлерге де қаржылай сертификаттар табыс етілді. Бұл жарыс келесі жыл халықаралық талаптарға сай етіп өткізілмек. Соның негізінде үздіктер анықталады. Олар еліміздің атынан әлемдік деңгейдегі қой қырқушылар жарысына қатыспақ. Жұмысқалиден Жеңіс Абдірешев, Хабар 24, Алматы облысынан. Каратэден Қазақстан құрамасының мүшесі Мөлдір Жаңбырбаева олимпиада ойындарына лицензия жеңіп алды. Ол Парижде өтіп жатқан лицензиялық додада күміш жүлдегер атанған. 25 келіге дейінгі салмақта сынға түсіп, әлемдік іріктеу жарысына жолдамаға ие болды. Еске салайық, бұл каратэден Қазақстан қоржынындағы екінші лицензия. Бұған дейін Дархан Асаділов мерзімінен бұрын Токио олимпиадасына жолдама жеңіп алған болатын. Қазақстандық теннисшілер Андрей Голубев пен Александр Бублик Ролан Гаррос турнирінің ақтық сынында бақ сынайды. Олар қазірдің өзінде отандық спортта сенсация жасап отыр. Себебі спортшылар үлкен шлем жарысының ақтық сынына жолдама алған алғашқы қазақстандықтар. Бұл жұпқа қарсы турнир қожайындары Пьер Юг Эрбер мен Николя Майю ойнайды. Француз ақпарат құралдарының хабарлауынша, қазақстандықтар ақтық сынға алғаш рет шығып тұрса да мықты қарсылас атанып үлгерген. Түркістан облысындағы Мақпалсай шатқалынан бір адамның мәйіті табылды. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігінің ресми өкілі Талғат Уәли хабарлайды. Шатқал теңіз деңгейінен 1000 метр биіктікте орналасқан таулы рельефтің жартасты беткейлердің көптігінен денені тікұшақпен алып шығуға мүмкіндік болмаған. Құтқарушылар жотаға жаяу шықты, сөйтіп мәйітті әуе кемесіне дейін жаяу көтеріп апарған. Табылған мүрде сараптама жүргізу үшін полиция қызметкерлеріне тапсырылды. Еске сала кетейік, бұған дейін жоғалған үш турист табылып құтқарылған болатын, екі туристтің денелері де табылды, іздеу жұмыстары ертең де жалғасады. Әзірге айтарымыз осы, ден қойтыңдағандарыңызға рахмет.